Ассалаумағалейкум, құрметті оқырмандар. Бүгін бізде Қанат Алшынбаев ұстаз келіп отыр. Ұстаз, сізге екі сұрақ алсақ, сол сұраққа діни тұрғыдан керемет бір жауаптар берсеңіз. Бізде қазір жастар арасында көптеп сұрақтар келіп жатады. Соның ішінде намаз оқымайтындарды, яғни кәпірсің деп айыптайтындар бар. Солар туралы жалпы түсінік берсеңіз. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Бірінші Алла тағала мақтаулар болсын. Және оның сүйікті елшісі Мұхаммедке Алланың игілігімен сәлем болғай. Сұраққа келетін болсақ, бұл мәселе өте күрделі. Мұсылман қауымының ішінде біреулерді кәпір деп айыптайтындар кездесіп қалады. Жалпы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бұл мәселеден тыйған болса да, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам ешкім өз бауырына кәпір деп айтпасын. Егер ол кәпір болмаса, ол өзіне қайтады деген. Яғни айтқан адам өзі кәпір болып қалуы мүмкін. Сол үшін ғалымдарымыз осы мәселе күрделі болғаннан кейін оған белгілі тәртіп қойған. Яғни қағидалар бекіткен. Біріншіден, мынаны білуіміз керек. Біреуді кәпір деп айыптауға тек қана шариғат қазысы ғана құқылы. Мемлекет басшысы тағайындаған шариғат қазысы ғана құқылы болады. Демек, бір жамағаттың басшысы, лидері, ұстазы, мысалы тіпті мешіттің имамы да біреуді кәпір деп айта алмайды. Неге? Өйткені жаңа қағида бар. Оны шариғат қазысы, мемлекет басшысы бекіткен шариғат қазысы бекіте алады. Яғни біреуді кәпір деп айта алады. Оның